Мектептің программасы өте қиын, күрделі. Әртең кешке дейін оқиды. Сахнаға шығып өнер көрсетпесем де домбыра мен гитарада ойнаймын. Кез келген адам күй шығарады деп айту қиын. Қазақ болып қалды мәңгі домбыра. Домбыра болып қалса екен ау арқа. Әрбір бала үш тілді меңгеру деген талаптары бар. Ол енді тереңде жатқан сұрақ болу керек. Бірақ та мен осы өзім оқушы кезімде физика, математика деген сабақтарды өте жақсы көріп оқыдым. Бірдей ма? Домбыра былай ұстасаң, сол ақ қой. Бірінші мамандығы ол жаласыстаны болсын, мейлі өнер адамы болсын, мейлі бас басаладағы адам болсын, әрқашанда екі жаққа да бірдей көңіл бөліп жүрген дұрыс. Саламатсыздар ма? Атана сағаты подкастын бастаймыз. Бүгінгі қонақтарымыз Айтжан Тоқтаған, профессор, домбырашы, ұстаз және Адайхан Нұртас. Назарбаев зияткерлік мектептерінің физика пәнінің мұғалімі. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіз. Бүгін біз сіздермен физиктер мен лириктер туралы сөйлескіміз келіп отыр. Яғни нақты ғылым мен гуманитарлық ғылымның ерекшелігі бір-бірімен байланысы туралы. Бұрыннан осы физиктер мен лириктер деген тіркесті естіп жүрміз. Осыны естіген кезде, яғни ғылым адамдары мен өнер адамдары. Олар бір арнаға тоқса ма? Ойлары бір жерден шыға ма? Жоқ әлде бір-біріне қарама-қарсы білмейтін, бір-бірін танымайтын, бөлек дамитын орта ма? Қалай ойлайсыздар? Айтжан ағай. Негізі мына музыка деген адам өмірінде ерекше орын алатын бір мәдени құбылыс қой. Абай атамыздың өзі айтқан жоқ па? Туғанда дүние есігін ашады өлең, өлеңмен жер қойдына жер түрінен деген. Мысалы, шынды да ән мен күй жалпы музыка бүкіл адамзат өмірінде ерекше орын алатын қасиет. Соның ішінде қазақ өмірінде тіпті ерекше орын алады ғой деп есептеймін. Мынау ерте заманнан бастап енді қазіргі жағдай емес, ол кезде ең далада еркін өскен қазаққа жаңағы бүкіл өзінің көңіл қуанышын, күйінішін, барлық жағдайларын әнмен күйінде белгілеп сонымен жеткізіп отырған ғой. Сол арқылы да бізге көп күйіміз, көп әніміз сол жазусыз, сызусыз елімізде құлақтан құлаққа, атадан балаға, ұстаздан шәкіртке өтіп қана біздің бүгінгі күнімізге жетіп отыр. Сондай енді өз саламызға бір айтатын болсақ, мына қазіргі Назарбаев зияткерлік мектептерінің бұл бірінші ашылған мектебі осы физико-математикалық мектеп. Осы мектепте музыка пәні немесе домбыра пәні жақсы жолға қойылған деп айтуға болады. Өйткені жаңағы айтқандай енді физика болсын, математика, басқа география, басқа пәндер болсын, бәрі де енді бұл мектептің балаларына негізгі пәндер, негізгі мамандық пәндер болып есептелмейді. Ал енді домбыра пәні былай қосымша толықтыру, сол балаларды толыққанды азамат етіп шығарудағы берілетін сабақ. Осыдан 4 жыл бұрын біздің басшымыз Сәкен Мейраманның жарлығының бастауымен бір жаңа бағдарлама ашылды. Бұл домбыраның мектепте өтетін элективті курсы дейді. Элективті курстың айырмашылығы ол үйірме емес, ол пән ретінде жүреді. Мысалы, біздің мектепке негізінен 7-ші класстан бастап жүреді. 7-ден бастап 12-ге дейін 5 жыл алысында оқиды. Сол бағдарлама 7-ші, 8-ші, 9-ші класс, 3 класқа арналды. Мысалы, 7-ші класқа 120, 140 тәрізді әртүрлі қаншама бала түсіп 7-ші класқа. Соншама
баланы түгел окутуу алгы багдарламада каралды. Өтө жакшы. Айчан агай, балдарды домбырага калай кызыктырасыздар? Домбыраганда биринчи келгенде міндетті түрде келеді ғой. Олар сабырлық қалап тұрмай, зұрлықтар домбыраға оқиды. Ал енді шынын айтқанда, әрине көбі домбыраға қызығады. Ішінде кішкене еркеліктері бар балалар да болады, шынын айту керек ол. Сондай балалармен жұмыс істегенде бізге енді кішкене мына ата ананың көмегі өте қажет. Ол ата аналар көбіне түсінеді, кейбіреулер болмаса көбіне түсініп сол көмектесіп отырады. Яғни бір бала туралы айтып кеткім келеді. Бір Сүлеймен, Ділда Сүлеймен деген керемет бір талапты бала болды осында. Өте жақсы. Қазір Венгрияда оқып жатыр. Мектепті бітірді. Сол бала таланты бар, бірақ кішкене еркелеу. Сабаққа бір келіп, бір келмей алып сөйтіп, екеші келіп кішкене сондай болды кішкене ертеректе. Содан мен амал жоқ. Әкесіне хабарласып, әкесіне сөйлесті. Енді ата-анасыз болмайды ғой. Содан әкесі рахмет айтып, аға рахмет, хабарласқаныңызға, мен балаларыммен сөйлесемін деп. Сосын ол баламен жақсылап сөйлескен болу керек. Артынан әлгі бала сабаққа жақсы қатысып, ынтасымен үйреніп, жақсы көрсеткіштерге ие болды. Осында қазіргі мына біздің ансамбліміздің алғы шебінде отыратын бала. Сол мына айтайын деп отырғаным, сондай балалар мына кейде енді ана ішінде сондай мықты балалар жүргенде басқа балалар кейде сол балаларға еліктеп бір бірімен ана класс болып бір бірін еліктеп бір бірін сүйреп алып кетеді. Біреу ойнап отырғанда мен неге ойнамаймын деп мысалы тіпті кейде бір бірімен жарысып ойнайды. Міне осындай ана өзіндік жұмыс істеу қабілетін өзіндігін оята білсе мұғалім қайсыны деп біз мұғалімбіз ғой. Сонда ол балаларға уже көп қамшының керегі жоқ болып шығады. Өзінен өзі алып кетеді. Вот осындай жолдармен сол жұмыс істеп жатамыз. Енді сосын мынандай әлгі шетелдік бір барып келу мысалы осы сапарлар болады. Иә, сапарлар. Солар да көп көмектеседі. Бір рет бір есімде Бостон қаласында Массачусетс деген штаты бар ғой Американың. Сонда халықаралық MIT деген бір институт бар екен. Сол институтта енді сонда қаланың ішінде қала үлкен екен өзі. Өз бір дүниедегі үш институттың біреуі екен ғой. Сонда қазіргі мына IT технологияны оқытатын ең жоғарғы оқу орындарының бірі екен. Соған бүкіл дүниежүзінің балалары түседі екен. Біз сол жерде концерт бердік. Сонда жаңа профессорлар келіп, әлгі университеттің үлкен кісілер келіп таң қалды. Мыналар дейді, мыналар физиктер ма, математиктер ма, әлде музыканттар ма? Кәдімгі сондай сұрады. Сосын бір 70-тен асқан үлкен кісі жаңағы балаларды, 20 шақты бала бар ғой біздің. Соны жаңағы институттың этажынан жүгіріп жүріп, жаяу балаларды ертіп алып, жаңағы бүкіл зертханаларын көрсетіп, енді балалар таныстырды қатты. Ана балалардың ана институтке деген сүйіспеншілігі оянып келді керемет. Шынында да ана егер қайтадан тайып мына біздің балалардың бір тобы сол институтқа түсіп бітіріп жатса, ол енді мынау болашақ мына дамыған Қазақстанымызға қызмет ететін азаматтардың ең кереметтері болар еді деп ойлаймын. Соған ылғи айтып жүреміз сол балаларға. Ал енді мына қызығушылықтың сол да бір түрі. Балалар көргісі келеді, барғысы келеді. Италияға да барғанбыз, одан кейін анау Венеция деген жеріне. Балалар керемет көріп, анандайды көріп, судың ішінде қаланы. Енді ғажап дүние ғой. Осының бәрі ана балалардың көңілін оятады. Осын қызығушылығын оятады. Ол мысалы жаңағы Америкаға, Италияға физика арқылы былай да барып жүреді ғой. Мына өнер арқылы бару деген ерекше, иә, ерекше. Сондықтан да кейде тіпті мүмкін әлгі басқа бір ойда болса да мына өнерге сондай кішкене көңілдері бұрыла бастайды. Кейбір түсінбеушілік болып жүрген балалар өзі түсіне бастайды. Сосын ата аналар да ықпал жасайды. Міне сөйтіп біз бол, ата ана бол, мектеп бол,
Осылай балалардың қызығушылығын оятып, осылай тәрбиелеп жатыр. Өте жақсы. Бұрыннан негізі балаларын математика, физика бағытында оқытқысы келетін адамдар өте көп. Бұрын мүмкін ол стереотип болар, бұрыннан қалыптасып қалған. Бірақ қазір ата-аналар неге балаларын физика, математика қылғысы келеді деп ойлайсыз? Енді қазір біздің өмірімізде техниканың рөлі өте жоғары болып тұр. Сонымен бірге жаңалықтар, мысалға нанотехнология, робототехника, жаңа материалдар, неше түрлі ғылымның салаларының барлығы осы жаратылыстану бағытымен тығыз байланысты тұрғандықтан көп ата-аналар өзінің балаларын осы жаратылыстану пәні жағына қарай бейімдейді. Бірақ та мен айтатыным, егер де солай бейімдейтіннің өзінде жаңағыдай адамның екі жақ миының бірдей дамуына көбірек көңіл бөлген дұрыс кез келген ата-ана. Жаңағы ағай айтып отыр ғой, өнердің өзі киесі бар, ол кие үйренген адамға бірге жоғы мүмкін, сондықтан ол міндетті түрде, егер де физика, математика тереңдете оқыған күннің өзінде де өнер саласынан белгілі хабар болған жақсы балалар. Мысалы сіз физиксіз, сіз қай өнер саласы сізге жақын, немесе әуестенесіз, не айта аласыз? Мен өзім енді сахнаға шығып өнер көрсетпесем де домбыра мен гитарада ойнаймын. Ойнайсыз домбыра мен гитараны? Үйде тұрады, балаларға шертіп беремін, көрсетемін. Оны бала кезден үйрендіңіз? Оқушы кезімнен үйрендім. Өте жақсы. Мен де бір өте керемет деңгейде емес, но өзімнің деңгейімде білемін. Өте жақсы. Бұл жерде енді жаңа байқаулар, жарыстар туралы айтып жатырмыз ғой. Балаларымыз қандай олимпиадаларға, жарыстарға қатысады? Бізде енді жыл сайын әрбір мұғалім кем дегенде бір ғылыми жобамен айналысу керек балалармен бірге. Олар ең алдымен жаңа мектепішілік сайысынан өтеді, жеңімпаздары келесі іріктеліп, келесі республикалық, сонымен бірге халықаралық жарысқа дейін барады. Мысалға биыл мен өзім бір баламен ғылыми жұмыс жасап жатырмын, бірақ әлі результаты шыққан жоқ, жарысқа қатысқан жоқ, бірақ сонда да зерттеу жұмыс жасап отырмыз. Ол баланың өзі тапты тақырыпты, мен кішкене жетекшілік істеп отырмын. Бұл интернет арқылы есті тарату, мысалы интернет арқылы есті беру, мысалға жаңағы сізге тамақтың суретін береді ғой, сотканың суретін көрген кезде оның есінде бірге ескетіндей мүмкіндік қарастырып жатыр. Ол үшін жаңағы қазір ол бала ғана зерттеген жоқ, бұл тақырып бұрыннан, неше жылдан бұрын зерттеліп келе жатқан. Ол бала қазір соның бәрін оқып, мынандай бар екен, мынандай бар екен, енді бүгінгі таңда тағы да жаңалықтар ашылды ғой, сонымен біріктіріп былай жасақ ол болады екен деген сияқты өзінің ақырын ақырын келе жатыр. Но ортаңғы деңгейде әлі толық жазып біткен жоқ, но апта сайын, ай сайын бір бірімізбен кездесіп сөйлесіп есеп беріп отырамыз бір бірімізге. Ол мүмкін деп ойлайсыз? Ол мүмкін. Иә, қалай мүмкін болады? Ол енді бұл жерде кішкене күрделі, қазір бүйтіп бәрін айта салуға қиын. Ол үшін бірінші жаңағы адамның есті қалай қабылдайтынын түсіну керек. Екінші, жеткеннен кейін тарату барысында ол, бұл енді барлығы бір сигнал ғой, сол сигналды электронды сигналға айландыру, оны қайтадан ең соңында қайтадан сол механикалық сигнал айналдыру. Ол деген мысалға біздің көзіміз көретіні жарық, жарық деген толқын. Құлағымыздың еститіні ол дыбыс, дыбыс та толқын. Ал соңғы кезде кванттық механиканың жаңалықтары бойынша естің өзі толқын екен. Сондықтан олардың барлығының бір ортақ ерекшеліктері бар. Бала қазір соған жетті, сондай екен де. Сондықтан ол, егер де біз жарықты жеткізе алсақ, дыбысты жеткізе алсақ, неге біз есті жеткізе алмаймыз деген. Сондай сұрақ қояды, иә. Дүние жүзінде бұл бағытта жұмыстар жүргізілген барлығы, иә. Оның белгілі деңгейіне жеткен, бірақ нақтылы қолданысқа әлі жетуге кішкене кедергілер болып жатыр. Бала таза сондайды толығымен жасап шықпаса да, сол бар нәрсені осындай бар екенін толық түсінсе, оның өзі үлкен жетістік болып саналады. Сол осыған дейін зерттеліп бар нәтижелерді бір мақалаға ма, бір жинақтаса да, жинақтап енді өзінің ойын білдірсе, болашақта былай былай істесе, ол іске асыруға болады екен десе, оның өзі баланың деңгейінде үлкен жақсы жұмыс деп есептеуге болады. Домбырамен, әуенмен байланысты, қай ғылыммен тығыз байланысты жұмыс істеуге болады, қалай ойлайсыз? Меніңше барлық ғылымға домбыраның қатысы бар. Жалпы музыканың қатысы бар. Атасы айтып отыр ғой, физикалық тербелістер деген енді. Нағыз бізде негізгі жағдай болып есептемейді. Соның физикалық бір ортақ мәнін шығарса, математикалық бір ортақ есептерін шығарса, географиялық жағдайын есептесе, осының бәрі домбыраға өнеріне қосылған үлес болып тұр. Балалардың ой өрісін дамытуға, тереңірек түсінуге,
кеңірек көңіл бөлуге соған үлкен жағдай бұл. Осы талай мына конкурстарда жақсы, жаңа конкурстарда алып тұр. Физика, математика мен сол Америкаға дейін біздің балалар барып жатыр. Неше түрлі жаңағы орындарды алып жатыр. Сосын өнерде де барып жатыр. Италиядан барып бір конкурсқа бір топ бала барып бірінші орын алып келді. Биыл мысалы бір азғантай баламыз Нью-Йоркқа барды. Осы аурудың алдында февраль айының аяғында сол барып Дәулетбек Ахметов деген баламыз Карнеги Холл деген залды білесіз ғой, дүние жүзіндегі ең мықтылар шығатын зал. Сол залға біздің балалар шығып концерт беріп, жаңағы конкурс болды. Сонда Дәулетбек Ахметов бірінші орын алып келді. Өте жақсы екен, құтты болсын. Осының бәрі өзі керемет жаңағы математик мықты. И домбыраға да сондай ыңғайлы. Мен фанат берілді. Өте жақсы, қызық екен. Жақында мен мынандай хабар естігенмін. Шетелдің бір IT мамандары, музыканттары қосылып, дыбыстардың бәрін жазып шыққан. Яғни музыкада мүмкін болатын дыбыстардың бәрін жазып, оны ашық қолданысқа берді деп. Сондай қазақтың домбырасынан шығатын әуеннің бәрі ойланып шығарылып болды ма, жоқ әлде шексіз ба ол музыканың бір осыдан артық ойлап табылмайды дегені бар ма? Ол шексіз болады. Бір жылы мен өзім 90 жылы ма, кеңес үкіметінің соңғы жылы ғой, бір төрт қазақ Японияға бардық, сонда 40 концерт бердік. Сонда жапондардың бір эксперименті, мына дүниедегі фортепиано, скрипка, дүниедегі көп аспаптардың жаңағы дыбыстарының үнінің адам баласының психикасына қатысы қандай деген эксперимент жасаған. Иә. Сонда домбыра бірінші орынға шықты деп айтты. Өйткені домбыраның үні қоңыр ғой. Қоңыр үнді жұмсақ адамның психикасына әсері басқалардан жақсы екен. Мұны көрдіңіз бе? Сонда енді ондай аспап ол жаман бола ма? Сол адамды бар, кейде мына скрипканың ана жіңішке дыбысынан кішкене бір балалар болды Алматыда жүргенде мамандықтарын ауысып ана психикасына кішкене действие етеді, содан мамандығын ауыстыруға тура келді. Сондай да болады. Мына фортепиано деген жақсы аспап өте, бірақ ол да дыбысы ударный, мына соқпалы аспап сияқты тықылдап тұрады. Оның да өзінің бір әсерлері бар. Енді оны мына физиктер, математиктер оны ана өлшеммен шығарады ғой, онымен білмеймін, бірақ сол әлсеуі көп аспаптың ішінде сол естігеніміз домбыраның үні адамның психикасына өте әдемі әсер қалдырады екен. Сондықтан домбырадан ешқандай жамандық болмайды. Әрине, мына күй шығарғанда күйді әрбір домбырашы шығара ала ма, жоқ әлде күй шығару үшін не қажет? Негізгі шығармашылық нәрсе ол енді бір ерекше бір қасиет қой берілетін. Кез келген адам күй шығарады деп айту қиын, олай болмайды. Мына тіпті әдейі оқыған, мысалы мынау физика математика мектеп қой, Алматыда мысалы Жұбанов атындағы арнаулы музыкалық мектеп бар, 12 жылдық. Байсейітов атындағы арнаулы музыкалық мектеп бар, 12 жылдық. Ол сол балалар енді бірінші класстан бастап музыка оқиды. Ол сол балалар кейін келе, жаңағы әбден жетіле келе шығарды десе, онда сенімге болады. Олардың өзінің ішінде де жаңағы енді бір ерекше бір қасиет қой, туа бітетін. Или бір нәрсе шығу үшін бір нәрсе болу керек. Мысалы, есімізде ғой, бес адам, бес бала қайтыс болды ғой осы. Сонда мен бір оқушым Ақтөбеде жүрген бес періште деп домбыраға күй шығарды. Әлгіні кім ойлаған? Мүмкін анандай жағдай болмаса, анандай күйде болмаса. Міне көрдіңіз бе? Кез келген нәрсенің шығуына, мысалы соның ішінде күйдің, бір нәрсе әсер ету керек. И бір нәрсе бір бағытын ашу керек соны. Міне көрдіңіз бе? Осылай уже шығармашылық деген өзі бір ана заказбен істелген нәрсе, ол өзі қиындау ғой. Ол да бар негізі. Профессионал болды. Бірақ енді анандай жаңағы шын жаңағыдай көңілмен анаған
ortaklaşıp jana nersege kayırlanıp qarıp sol sol çıkarğan bu nedir erikşe. Sosun ol içinde oxsamaydı özündük nerse bu. Bunun muzikada çıkarudağı osunday erikşe orındarı qaldı. Soңғы жылдары осы күй қаншалықты жиі шығады? Біреулер оны есептеп, тіркеп жүр ме? Қалай жүзеге асады оның бәрі? Есептеп жүр ме? Ондай жоқ шығар. Бірақ енді біздің анау мың үй деген қазақтың дәстүрлі мың үй деген күйтабақтар шықты. 500 үй деген күйтабақ шығайын деп жатыр. Негізі қазақта қанша күй бар, соның бәрін қазіргі цифрлық системаға бәріне енгізіп осы жігіттер, азаматтар жұмыс істеп жатыр ғой. Негізі күй о бастан жаңағы атадан балаға, ұстаздан оқушыға өтіп берген ғой. Енді қазіргі кезде де күй тоқтап қалды деп айтуға болмайды. Күй шығып жатыр. Бар, дене шығарып беру керек. Қазақ қазақ болып тұрса домбыра болады. Домбыра бар жерде қазақ болады. Әлгі Қадыр ағамыздан айтқандай, қазақ нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Бір Серік Сейтман деген ақынның атауы сөздері бар. Домбыраның пернесінде ән ғажап. Домбыраның шанағында зарлы зар. Қазақ болып қалды мәңгі домбыра. Домбыра болып қалса екен ау әр қазақ. Керемет. Міне осылай, егер осы мәселені біз оқушыларымызға сіңдіре алсақ, кішкене ұғындыра алсақ, мейлі керемет орындаушы болмай ақ қойсын. Бірақ жүрегінде, көкірегінде бір қазақи үн болса, соны олар қорғай білсе, соны өмірінде жоймай өзімен бірге алып жүрсе, бұл жаман болмайды. Істеген еңбегіңіз жалаға кетпеу керек. Өте жақсы екен, өте жақсы. Сіздің қандай күйді тартасыз, жақсы көресіз? Мен гитарада Абайдың көзінің қарасында ойнаймын. Классикалық гитарада. Сонымен бірге тағы бір екі шетелдің күйі. Домбырада балбырауымен ерке салғанды жақсы көремін. Мына домбыраны тартып үйренген адам біраз уақыт тартпай келсе оны ұмытып қалуы мүмкін бе? Әрине көмектеседі ғой, бірақ әлгі бар нәрсе жоқ болмайды, жоқтан бар пайда болмайды дегендей, әсіресе жас кезінде үйренген нәрсе ол сақталады, ол сақталу керек, міндетті түрде сақталу керек. Сондықтан не болса да баланы жас кезден баулаған дұрыс қой. Сол домбыраға жаңағы бағыттап, жалпы өнерге қарай бағыттап, өнердің құралақан болмауға бағыттау керек. Әлгі әу демейтін қазақ жоқ дейді ғой. Кез келген жерде қазекең өзі сұрап отырады, дастархан басы болсын, басқа жер болсын, жаңағы мейлі үлкен сақыда болмасын, ол бірақ әрбір қазақтың көңілінде күй жатады, әрбір қазақтың көңілінде ән жатады. Ол міндетті түрде болу керек. Өзін қазақпын деп есептейтін адамның ән мен күйге қатысы болу керек, онсыз болмайды. Өте жақсы. Сіздер балаларды санап үйретесіздер ма, жоқ нотамен үйретесіздер ма? Есту қабілеті арқылы. Өйткені бұл жер физико-математикалық мектеп болғаннан кейін мамандықтар сол. Біз екінші музыкалық мектеп оларды аша алмаймыз. Біздікі қосымша болғандықтан кейін жаңағы есту қабілеті арқылы сол баланың жаңағы қолдарын дұрыстап бағыттап қойып өздері жаңағы өз еркімен ойнау қабілетін жеткізсе соның өзі үлкен плюс. Сонда балалар естіп отырып жазып ала ма? Мынаны басам, мына келген басам жазбайды иә? Тек қана естиді. Нота бұларда қажет жоқ. Нота музыкалық мектеп емес, нота қажет жоқ. Сосын ол нота үйретіп отыратын уақыт та жоқ. Иә, түсінікті. Өйткені бұлар өте мына мектептің программасы өте қиын, күрделі. Таңертең кешке дейін оқиды. Еще тағы жаңағыдай екінші мамандықтың музыканы әрбіреуіне үйрететін болсақ ол қиын болып кетеді. Сондықтан біз өз еркімен жаңағы ерікті түрде есту қабілеті арқылы ойына сақтасақ балалар, сонда ана есту қабілеті жақсы балалар кез келген радиодан басқа жерден беріп жатқан нәрсені салып алу керек көбіне. Өздері қызық екен, қызық екен. Үйренгеннен кейін.
Sonda şamanmen kança vaqtta bir küydü üyrenip çıqadı? Endi bastap kete kichkine neyle? Şılın soğuna barın çalı ya. Uzakta boladı da. Keyin üyrenip keyin. Keyin uje kıynalmaydı. Endi bularda da matematik sıyakta esep özü jok bu şarmaşılıktan. Бәлен деп айту қиын. Біреулер ерте дөңгеленіп, біреулер кішкене кеш дөңгеленіп, бірақ бәрі үйренді. Сондықтан бұларды бәлен деп есептеу қиын. Мына онлайнға оқытуға көшкен кезде домбыра сабақтарын қалай өткіздіңіздер? Осы жағы қиындау болып тұр енді. Бұрын болмаған жағдай ғой. Енді болыватыр. Әрине, бұрынғы оқып жүрген балаларменен, мысалы, онлайн арқылы өзін тартып отырып, әрі алып кету мүмкін. Ал енді мысалы, бұйыл түсіп жатқан балаларға осы қиындау өзі. Олардың ішінде кейбір домбыраны ұстамағандары бар. Соларға өйле ұстатып, қолдарымды ұстап қойып отырғызып, солай бастапқыда кішкене қиындау болады ғой. Сол процесс бізге де қиын болайын деп тұр енді. Енді көреміз, бұнда бір істелмеген жағдай. Енді тәжірибе арқылы келеді дейсіз ғой. Иә, уақытымен көреді. Жаңа Айчан ағай айтып кетті, мектептің бағдарламасы қиын, балалардың онсыз да оқитын нәрсесі көп деп. Физиканың бағдарламасы балаларға қиын деп ойлайсыз ба? Так, физиканың бағдарламасын жалпы мен бағдарламаны осы мектептің бағдарламасын жазғанда қатыстым, өзім осы бағдарлама жазу тобының құрамында болдым. Біз ең алдымен балаларға не оқытамыз деген сұрақ болды ол жерде. Шетелдің, Қазақстанның және басқа да көптеген елдердің программаларын қарадық, санадық. Сонымен ең соңында балалардың шаршау шамасына ыңғайлы және өте керек деген тақырыптарды алып осы бағдарламаны жазып шықтық. Және бұл бағдарламаға біз осы ғылымның дамыған соңғы саласында да қамтуға тырыстық. Және оны да кішкене жеңілдетіп балалардың өзінің деңгейіне түсірдік. Сонымен бірге осы бағдарлама оқып үйренуге қиын болмасын деп көбінесе жаңағы тәжірибелі әрекеттерді көбірек кіргіздік. Мұғалім тәжірибе жасап көрсету немесе балалар өздері тығыз жұмыс жасау деген сияқты. Және осы сабақты қызықты өту үшін біз әрқайсысы тақырыпқа мұғалімге не қосылдық ұсыныс. Былай ұйымдастырғанда қызықтырақ болады, былай ұйымдастырғанда балалар тереңірек ойлайды деген сияқты. Сондықтан жалпы оның үстінде балалар жаңағы іріктеліп алғандықтан, өздерінің қызығуы болғандықтан осы мектептің физика сабағын оқып үйрену онша қиын емес. Біраз қиыншылықтар болуы мүмкін. Олар жоғары сыныпқа барған кезде ағылшын тілінде оқып бастайды. Физиканы жаңағы... Физиканы нешінші сыныптан ағылшынша оқиды? 11-ші, 12-ші сыныпта таза ағылшын тілінде оқиды. Сол кезде басында кішкене қиыншылықтар болады, жаңа терминдердің ұқсамауы себептерінен. Бірақ қазір бізде бірнеше жылдық тәжірибе бар. Кішкене көмектерімізді жасап, олар тезірек ары қарай қайтадан ілесіп кетуіне күш саламыз. Сонымен бірге балалардың жалпы не туралы айтатын болсақ, жаңағы бағдарламасы туралы айтатын болсақ мектептің, ол жерде балалардың осы сабақты жүктемесінен тыс, олардың тағы да үш тілді меңгеру деген, әрбір бала үш тілді меңгеру деген талаптары бар. Мысалға ол көбінесе орыс тілінде оқитын балаларға ауыр деп жатады, өйткені оларға қазақша үйрену қиынға. Енді қазақ сынында оқитын балаларға білесіз, бәрі орысшаны жақсы біледі, ол жерге көп қиыншылық болмайды. Сонымен бірге оларда элективті курстар болады. Әр бала өзін халықаралық емтихандар тапсырады ғой, SAT, SAT дейді, солар шетелге оқуға түсу үшін соларға дайындалады. Сонымен бірге жаңағы кейбір балалар 4-ші, 5-ші тілдерді оқиды, сондықтан балалардың кішкене уақыты аздау. Тығыз болады уақыт. Тығыз болады. Сіз өзіңіз сонда да енді уақыт тауып ағайға келіп барлығы домбыраны үйреніп жүр енді. Әрине, өйткені бала жан жақты даму керек қой. Ол тек қана музыка, спорт бар, мысалы. Біз енді тырысамыз сол жаңағы сондай тығыз болса да әрбір минуттары қызықты мағыналы өту үшін бізде сол методикамызды жаңартып, жақсартып күш салып отырамыз. Сіз өзіңіз неге физик мамандығын таңдадыңыз? Ол енді тереңде жатқан сұрақ болу керек, бірақ та мен осы өзім оқушы кезімде физика, математика деген сабақтарды өте жақсы көріп оқыдым. Сондықтан... Сізде сондай тереңдетіп оқытатын мектепте оқыдыңыз ба? Жоқ, жай мектепте оқыдым.
Сондықтан кейін физика мамандығын оқуға түсу мен үшін оңай болды. ОУТ-дан жоғары балл жинадым, сол үшін мен сол мамандықты талдадым ары қарай. Бірақ мен тағы бір жағынан қызығатын едім, жаңағы тілдерді көбірек білуге. Сондықтан ағылшын тілін өзім жеке үйреніп, екеуін сәйкестіретін осы мектеп маған бір үлкен орай болды да. Мен екі арманымды бір жүйеге, бір арнаға тоғыстырып, физиканы сол ағылшын тілінде үйрендім. Ағылшын тілінен бересіз. Я өте қызық екен. Мысалы, жалпы білім беретін мектептерде физика оқытылады. Сол жаңа бағдарламаны соған тағы да әкелгім келіп жатқаны ғой. Бірақ барлық бала физик болып кетпейді, барлық бала математик болмайды. Сондықтан жаңағыдай артық тақырыптар бар ма, тым күрделі ме деген мәселе осыдан шығып жатыр ғой. Жалпы өзі физика деген бұл табиғат құбылыстары туралы ғылым ғой. Біз енді айнала қоршаған ортамызды тереңірек танып білеміз десек, философиялық ой ортамыз десек те, негізі физиканы тереңірек оқып білген адамға жақсы. Ол тек қана ол жарас бүгін ғана емес, ол жалпы өмірге қоршаған ортаны түсіндіру үшін үлкен ғылым. Мысалға жарық қазір біз қалай көреміз деген сұрақ, немесе аспан неге көк деген сұрақ. Лирик болса ол көк аспан деп жырлай береді, ал егер де әрі физика лирик болса, оны неге көп тұрғанын түсініп тұрады ары жағынан. Сондықтан егер де физиканы қызықтырып оқытса, онда ол ешқандай қиыншылық тудырмайды. Жақсы. Ағай, мысалы домбыраны оңқай адамдар бар, солақай адамдар бар, иә? Домбыраны оң қолмен де тартатындар бар, сол қолмен тартатындар бар. Бір ерекшелік бар ма сол қолмен тартатындарда? Домбыраны оңқайда, оңқай ойнайтындар оңқай тарта береді, солақай ойнайтындар солақай тарта береді. Тек қана шектерін түсіргенде, жаңағы бабына келтіргенде керек шегілдіреміз, бұл онда тұрғасында. Бір балалар шынында да сол солақай тартып, бізде де тартып, солақай балалар бар ба? Онда оларды үйретуде бір ерекшеліктер бар ма, жоқ қиындықтар бола ма, бірдей ма? Домбыра былай ұстаса, солақай былай ұстайды. Ештеңе жоқ, онда дыбыс та өзгеріссіз шығады. Ол домбыраңыз ғой, оңай ғой, теңсіз. Гитараны солақай тартатындар бар екен. Ой, шегін ауыстырмай ақ. Ауыстырмай тартады. Енді осы жерде тағы бір мысалы, қазір балаларға, ата-аналарға кеңес бере кетсеңіздер, осы ғылым мен өнерді теңдей алып жүру үшін бала, ата-ана, бала не істеу керек, ата-ана қандай жағдай жасау керек баласына? Енді ана физика мамандығы, математика мамандығы мықты ғой енді. Балалардың көбі осында береді, болашағын ойлайды ата-аналар, дұрыс. Ал сол кейде мына тек есеп адамның көңіл адамды кішкене тойдырып жүруі мүмкін болады. Мен осы практикада көріп, бірнеше сабақтан кейін жүгіріп келіп, бір балалар келіп, домбыраны алып, жаңағы үзілісте келіп тартып жатады. Сонда тартып, сосын не болып қарап десем, ана кішкене шаршап кеттім, бірақ келіп ойын басқаға бөліп жатыр. Ана бөлінеді. Мені көрдіңіз ба? Сондықтан ана тек қана бір жақты болмай, балалардың жан жақты болып өсуіне мына музыканың ағартының орны бірақ сол соны үйде ата аналар болсын, онда мектепте біздер болайық, бәріміз сол енді қалай да сол баланы мақтап күштетіп шығару ғой. Соған жан жақты еңбек етсек, жан жақты қосылып тәрбиелесек, бір бірімізге көмектессек, сонда ғана біздің жаңағы жұмысымыздан нәтиже шығады. Сондықтан ата аналарға болашақ айтар едім, осы балаларымызға жақсылап қарауымыз керек. Әрине ешкім жаман қарамайды ғой, бірақ сол мына тек өзінің мамандығы емес, басқа мамандықтарға да, әсіресе музыкаға, адамның өмірінде музыканың алатын орны ерекше екенін оны бәрі біледі. Сондықтан осыған кішкене дұрыс көзқараспен қарап, жаңағы мұғалімнің айтқан нәрселерін орындауға баланы дұрыс кішкене бағыттап, базы күшті мұнда. Жаңа мектептің айтып отқан, басшысына айтып отқан несі, енді жаңағы жоспарымыздың несі ең соңында. Жаңағы осыдан 400 жыл бұрын ашылған электриктік курсымыз мына бір екі жылда өзінің жаңағы 12-класқа барады. Сонда получается
Bükül mektep oynaytın bolat. Ya. Yeah. Bizdin başımızdan jospar boyunca jağı bükül mektepti sırtqa çıkarıp, bile bültün sahnaga çıkarıp, 1000 balanı dombıramen çıkarıp. Çıkarıp ya, öte jaqsı eken. Osıqan deyin rekordtuk kitap kitaplar var bol. Soğan engizu. Osı mektepten 1000 balasını, bir mektep. Bir mektepten 1000 balası dombıra oynar degen Armandarınız жүзеге ассын. Осыған дейін өстіп, домбырадан қанша баланы ең көп жинап, жаңағыдай күй орындадыңыздар? 100-150 бала. Да, президенттің алдында таңдаған 100 балан шығардық. 100 балаға 100 домбырамыз бар. Заказбен жасалған. 100 костюміміз бар ұлттық. 100 бас киім, 100 аяқ киім, 100 нәскиге дейін алады. Осындай балаларды өсірдім деп ұстап отырмын. Иә, Адайхан мырза, сіз қандай кеңестер береді едіңіз ата-аналарға? Мен де жаңағы басында айтқандай, белгі бір тұлға, толыққанды тұлға болу үшін жаңағы екі миымызда бірдей жетілу керек. Енді оның ар жағында терең қылым жатыр. Сондықтан егер де бірінші мамандығы ол жаластаны болсын, мейлі өнер адамы болсын, мейлі басқа саладағы адам болсын, әрқашанда екі жаққа да бірдей көңіл бөліп жүрген дұрыс деп ойлаймын. Өте жақсы. Сонымен Атана сағаты подкастын аяқтаймыз. Қонақтар, сіздерге көп рахмет. Бізде бүгін қонақта болған Айчан Тоқтаған ағамыз, профессор, домбырашы, ұстаз және Адайхан Нұртас, Назарбаев зияткерлік мектептерінің физика пәнінің мұғалімі. Біз осы сұхбатты ұйымдастыруға көмектескен Назарбаев зияткерлік мектебіне алғысымызды айтамыз. Сіздерге көп рахмет және осы мектепке ұстаздарына табыс тілейміз. Жолдарыңыз болсын, армандарыңыз орындала берсін. Сау болыңыздар, келесі кездескенше.